Қайырлы кеш достар, бүгін мен өте дәмді әрі жұмсақ болып шығатын осындай булочка дайындадым. Қамырдың құрамын описанияға жазып кететін боламын. Сол жақтан қарасаңыздар болады. Міндетті түрде дайындап көріңіздер, сіздерге ұнайды деген ойдамын. Және де YouTube каналымда булочкалардың түрлі формалары да бар. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Бұл синабон тәріздес дайындалатын булочканың түрі. Қамырды осылай төрт-бөлшектеп жайып, майлап, макты қантпен араластыра отырып, осылай сеуіп шығамыз да рулет етіп ораймыз. Және де ешқандай пышақтың көмегінсіз, тек қана бір жіппен ғана әдемі етіп, бір келке етіп кесіп алуға болатынын көрсетемін. Яғни рулет етіп оралған ораманы осылай жіптің көмегімен байлап тартып қаласыз. Мінекей бір келкі болып туралды. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Сонымен қатар каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Каналымда дәмдінің бәрі бар.